Тур де Франс велобәйгесінің 17-ші кезеңінде Жиант Альпицин командасының өкілі Саймон Гишке топ жарда берілген қашықтықты жеңімпаз 4 сағат 12 минут 17 секундта жүріп өтті. Бұл кезеңде Крис Фрумның сары жейдесіне көз тіккендер көп болды. Соның бірі Астана командасының өкілі Винченцо Нибали. Италиялық шабандоз алғаш рет Альпы кезеңінің ең биік нүктесі Кольдало жотасына көтерілерде шабуылдаса, екінші мәрте төменге түсерде көшбасшыдан қарасын үзбек болды. Алайда Скай командасы алысқа ұзатпай тез арада қуып жетіп отырды. Өз кезегінде британдық спортшы Крис Фрум сары жейдесін сақтап қалды.